Саламатсыздар оқушылар. Бүгін 11-ші Ә сыныбына алгебра, жақсы отыра қойыңыздар. 11-ші Ә сыныбына алгебра және анализ бастамаларынан ашық сабақ өтеді. Тақырыпты бастамас бұрын бағалау жүйесімен түсіндіріп кетейін. Бүгін әрбір сабағымыздың тапсырмалары дескриптор арқылы жүреді. Дескриптордегі көрсетілген балдар арқылы 10 балдық жүйе арқылы бағаланады сабақ. Өткенді қайталап, біз не істейміз? Еске түсіреміз. Бұл өткенді қайталау дескрипторы 1 балл. 1 балды беріледі. Олай болса, мына сандықты ашу арқылы өткенді қайталайық. Сұраққа жауап берейік. Кім шығады тақтаға? Яғни негіздері бірдей болса, дәрежелері қосылады. Екінші келесі сұрақ. Бөлінген аның м дәрежесі аның м дәрежесі азайтылған аның м дәрежесі. Яғни негіздері бірдей болса, дәрежелері азайтылады. Жақсы отыра ғой. Келе қойын. Дұрыс. Келесі. Көзін көрмейтін. Дәрежені дәрежеге шығару қасы. Яғни бұл жерде нестелінеді? Дәреже көбейтіледі. Оның қасиеттері графигі. Сабағымыздың мақсаты дәрежелік функция, оның қасиеттерін білу, түрлерін ажырату, төменнен жоғарыдан шектелген дәрежелік функцияларды ажырата алу. Біз сабағымызды, тапсырмаларды жақсы орындасақ, сабағымыздың мақсатына жетеміз деген ойдамыз. Жақсы. Келесі, қай жерде қолданылады? Дәрежелік функция физикада қолданылады, дәрежелік функция музыкада қолданылады, дәрежелік функция биологияда қолданылады. Қандай жағдайларда, әртүрлі өмірлік жағдайларда бактериялардың көбеюі, вирустардың вирустардың көбеюі осы дәрежелік функцияның мысалы бола алады. Оның дәрежесі көбейген сайын олар көбейе береді. Мысалы, шайнектің қайнау температурасы, ядролардың ыдырау заңы. Y-тен X-тің 4-ші дәрежесі, Y-тен X-тің 6-ші дәрежесі функцияларының графиктері берілген. Бұл графиктерге не ортақ? Графиктер O, Y осіне қатысты симметриялы. Графиктер 0, 0, 1, 1, минус 1, 1 нүктесі арқылы өтеді. Графиктер X минус шексіздік пен 0 аралығында кемімелі, X 0 мен плюс шексіздік аралығында өспелі. Графиктер төменнен шектелген және жоғарыдан шектелмеген. Функциялардың ең үлкен мәндері жоқ, және ең кіші мәні 0-ге тең. Графиктер оң көрсеткішті жоқ дәрежелік функцияларының графиктері. Натурал оң көрсеткішті функцияларды Y-тен X квадрат функциясының қасиеттеріне ие. Мұндай функциялардың графиктері Y-тен X квадрат параболасына ұқсайды. Графиктен байқалғандай функция тек X 0-ден үлкен немесе тең кезінде анықталғандықтан, функцияның анықталуы теріс сандар жиыны жағдайда қарастырады. Яғни Y-тен X-тің 3-тен 1 дәрежесі. Функцияның графигі мынадай. Функция тақ және барлық сан Қазір функцияның қасиеттері. Бізде Y дәрежелік функция дегеніміз Y тең X-тің n дәрежесі түрінде берілген функцияны дәрежелік функция деп атаймыз. Функцияның негізгі қасиеттері бар. Қандай қасиеттері? Бізге әуелден бізге таныс. Анықталу облысы, мәндер жиыны, жұптақтылығы, функцияның нөлдері, өсу аралығы, кему аралығы, ең үлкен кіші мәні, ең үлкен мәні, ең кіші мәні және таңба тұрақтылығы. Y-тен X-тің 2 дәрежесі болғанда, жұп болғанда, Y-тен X-тің 3 дәрежесі тақ болған жағдайдағы біздің нелеріміз қасиеттерге ие. Анықталу облысы бізде нақты сандар жиыны мына жерде жұп болғанда, мәндер жиыны 0-ден плюс шексіздікке дейін мінекей. Парабола біз 0-ге дейін дұрыс. Ең үлкен мәні мына жерде жоқ, ең кіші мәні
0. Таңба тұрақтылығы функция оң, дұрыс. Дәл осылай y тең x-тің n дәрежесі тақ болған жағдайда бізде не қандай график мынау? Куб пара болған жағдай. Бірге бөліп жібереміз. Сонда ол оң дәрежеге ие болады. Y тең 1 бөлінген x-тің квадратының функциясы мінекей, параболаға ұқсас, гиперболаға ұқсас, ал y тең 1 бөлінген x-тікі гипербола. Оның да дәл осындай нелері бар? Қасиеттерге ие. Бұл жерде нені байқаймыз? X-ті неге бөлуге болмайды? Санды нөлге бөлуге болмайды. X нөлді қабылдамайды. Түсінікті ғой, міне нөлден аралыққа дейін анықталу облысы. Жақсы тапсырма. Жұптық тапсырманы алу үшін көгершін әдісі орындалады. Дескрипторы 3 балл. Мына жерден таңдайық, Мына жерден балалар, мына жерде өздеріңіздер таңдап алыңыздар. Ала қойыңыздар. Жұп-жұппен үшеу, ол емес, пара болыңыз. Мына жерде алып Мына жерде қандай функция? Ерекшелікпеден бір, бұның қасиеттері. Берілген функция y тең x-тің 2/1 дәрежесі. Оның анықталу облысы 0-ден плюс шексіздікке дейін, ал мәнді жиыны 0-ден плюс шексіздікке дейін. Жұп тақтылығы бұл бізге берген мәнді жиыны жұп болады. Өсу аралықтары 0-ден плюс шексіздікке дейін, кему аралықтары жоқ. Графигі дұрыс, жақсы жарайсың. X-теңдерге жұптақтылығы біздегі өйткені ол X-тің кубына тең, өсу аралықтары R, ал кему аралықтары белгісіз. График куб пара болады. Дұрыс, жақсы, өте жақсы. Жақсы. Функция. Анықталу облысы R, мәндер жиыны R тең жұп тақтылығы, тақ функция, өсу аралығы Маған берген функция ол. X-тің дәрежесі. Анықталу облысы барлық сандарды қабылдайды. Мәндер жиыны 0-ден плюс шексіздікке дейін. Жұп тақтылығы жұп, өсу аралығы 0-ден плюс шексіздікке дейін. Кему аралықтары шексіздіктен 0-ге дейін. Осы барлық мәндер қабылдайды, мәндер жиыны 0-ден плюс шексіздікке дейін. Жұп тақтылығы жоқ, өсу аралықтары 0-ден плюс шексіздікке дейін, кему аралықтары минус шексіздікке дейін. Графигі пара болады. Сызу, екіншісі функционалдық сауаттылыққа берілген тапсырма. Топтық тапсырманы орындаймыз. Ноутбугымызды қосып, GeoGebra платформасын ашамыз. Берілді оқушыларға. Бұның да дескрипторы көрсетілген. Арсен, кім жазып отырмыз ба? Тұра, өше тұра. Облысы бүкіл мәндер жиыны, жұп тақтылығы білсек, өсу аралықтары R, кему аралықтары берілмеген, тама тұрақтылығы минус шексіздіктен GeoGebra. платформасының графигі куб пара болады. Айта ойында дәл осыны қасиеттерін айта ойшы, Мирас. Дәл осы екінші тапсырма сөзін. Кему аралықтары минус шексіздікке. Ана жерде жазғанын қара. Бұл қандай куб параболаға не болады? Ұқсас график, Жақсы, екінші тапсырма. Болды ма? 4 дәрежесі. Жұп тақтылығы жоқ, өсу аралықтары 0-ден плюс шексіздікке дейін өседі, ал минус шексіздіктен 0-ге дейін келмейді. Таңба тұрақтылығы ол болады. Бізге берген GeoGebra платформасы графигі пара болады. Жақсы. Шаршының қабырғасы x метр болса, S x-тің квадраты формуламен анықталады. Егер участке 12 метр қабырғаға ие болса, ауданы табыңыз. Егер участке 81 метр квадрат болса, қабырғасын табыңыз. Бірінші
12 метр табатын болсақ, 12-нің квадраты 144, 81 метр квадрат тапсақ, 81 тең x квадрат x тең 9. Сосын Аружан қорғады. Так, Бекзат шыққан Бекзатқа 2 берген. Так, Нұрасыл Инабат. Так, бізде аяулым келе қойшы. Не, Y тең, не, өзіңнен қайсысы сәйкес келеді. Так. Дұрыс па? Қате енді тапсырмасы осы. Жеке жұмысқа бізде ақпіл шығардың ғой, ә? Ақпіл шығарды. Инабат аламыз. Қортында бағасын айтатын болсам, Ақгүл 1, 3, 2, 2, 2. Ақгүл жақсы қатысып отыр. 10 ұпай. Инабатта жақсы қатысып отыр. 10 ұпай. Нұрасыл, топтық жұмыстың екінші тапсырмасында кішкене белсенділік танытпадың. 8 ұпай. Мирас 7 ұпай. Аяулым 6 ұпай. Аружан 10 ұпай. Бекзат 4 ұпай. Диас 3 ұпай. Асемай 3 ұпай. Айсана 6 ұпай. Арсен 10 ұпай. Назерке. Рахмет. Түсінген түсінбедім деген кері байланыс жүргізсеңіздер болады. Тезете қойық.